Петропавлдың теміржол вокзалында құс тұмауына қарсы оқу-жаттығу шаралары өтті. Жоспар бойынша санитарлық-эпидемиологиялық қызмет мамандары пойызды қарсы алып барлық қауіпсіздік шараларын жасады. Солтүстік Қазақстан ғана емес, Ақмола облысындағы санитарлық қадағалау департаментінің мамандары бірлесе жұмыс істеді. Қазіргі күні дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметтеріне сай Қытай Халық Республикасында 131 лабораториялық тексеріс нәтижесінде құс тұмауы диагнозы расталды. Өкінішке орай қатерлі дертке шалдыққандардың 37-сі қайтыс болды. Біз ақырғы зарарсыздандыру жұмыстарын жүргіздік. Арнайы ертіндімен науқас болған вагонды тазалап шықтық. Қолданылған заттар, төсек жаймасы, басқа да көп ретті қолданылатын заттарды алдық.